қазақстандағы қаржы саласы мен қор нарығы туралы түсірілген тұңғыш кинофильм көрерменге жол тартты. Бұл туынды «Финансист, игра на вылет» деп аталады. Байлық пен мансап, ақша мен абырой, достық пен сатқындық тақырыптары қамтылған фильмді авторлар енді қазақ және ағылшын тіліне аудармақ. «Финансист» қазақша айтқанда қаржыгер фильмі еліміздегі қаржы нарығының дамуы, осы саланың қитұрқы тұстары мен бұралаң жолдар жайында. Басты кейіпкерлері бай болуды мақсат еткен жас жігіттер Руслан мен Тайыр. Русланның қор нарығы туралы түсінігі шамалы, ал Тайыр болса күн сайын миллиондаған теңгені бер жаға салып, табыстың кілтін тапқан әккі брокер. Бұл рөлдерді ойнаған актерлер өз кейіпкерлерінің мінез құлқын сәтті алып шықты дейді идея авторлары. Актерлердің ойынына ризамын. Шыңғыс Капин мен Асылхан Төлеуовтің шеберлігіне тәнті болдым. Карина Жумалиева да өзінің кейіпкерін жақсы ашалды деп ойлаймын. Жалпы біз бұл фильмде еліміздегі қаржы нарығындағы түрлі жайттарды, бизнес жүргізудегі ерекшеліктерді көрсеткіміз келді. Фильмнің дайындық кезеңі бір жылға созылды, ал негізгі түсіру жұмыстары 41 күнде аяқталған. Мұнда ақша табудың түрлі жолдары, тендер ойнату, тамыр таныстық пен жемқорлық мәселесі де қамтылады. Бұдан бөлек қыз бен жігіт арасындағы қарым-қатынас, яғни махаббат иірімдері де көрініс тапқан. Мен жас қызбын, экологиямен айналысатын қызбын, сосын адамдарға көмектесетін қызбын, адамдардың адамгершілігіне сенетін қызбын. Махаббат болады менде. Фильмдегі негізгі көріністер Алматы және Алматы облысының аумағында түсірілді. Режиссері Елена Лисасина, продюсері Анар Жүнісова. Кинотуынды бүгіннен бастап экранға шықты. Алмас Садуақас, Мұхит Құдықбаев, қорытынды жаңалықтар.